Шығыс Қазақстанда қатерлі ісіктен көз жұмғандардың саны өткен жылмен салыстырғанда анағұрлым азайған. Бұл онкологиялық ауруларды алдын алуда жүргізілген жұмыстардың нәтижесі. Осы ретте аймақтағы медицина мамандары науқастарды емдеудің кешенді тексеру жұмыстарын қолға алған. Бұл сәулемен емдеу орталығы заманауи құрылғының арқасында қатерлі ісікке шалдыққан науқастың зақымданған жері ғана сәулелендіріледі. Яғни науқастың басқа дене мүшесіне зияны тимейді. 3D форматта, 3D конформды сәулемен емдеу қолданылады бұнда. Бұның тиімділігі сау тіндерді, сау органдарды сәулемен сәуле тигізбейміз де, тек қана жаңа зақымдалған қатерлі ісіктер бар жерлерге ғана сәулемен емдейміз сол жерлерді ғана. Аймақта аты жаман аурудан көз жұмғандардың саны өткен жылмен салыстырғанда 15,7%-ға кеміген. Бұл дер кезінде ауруды анықтауда жүргізген жұмыстың нәтижесі. Скринингке арқылы 6 скрининг өтіп жатыр. Соның ішінде жыл сайын 50-ден асқан сатты, бірінші, екінші сатты аурулар табылады. Оның арасында қатерлі ісікке айналып кетеді деген доброкачественныйлар өте көп табылып жатыр. Олардың бәзін бір учетқа қойып, сосын оларды емдеп, қатерлі ісікке ауыстырмай, ерте бастан анықтап емдеп жатырмыз. Ал қала емханасындағы арнайы бөлімдер 65 және одан жоғары жастағы қарттарды кешенді тексеруден өткізуде. Бұл өз кезегінде қандай да болмасын ауруды алдын алып, дер кезінде емдеуге септігін тигізеді. Зейнеткерлер болса, ұлт денсаулығы үшін жасалып жатқан жұмыстарға дән риза. Өте біз оған разымыз, сондай мұқият қарайды, инабатты бала. Сонген оның үшін көк сестерлер бір Таня деген медсестра соған Айгерім деген балаларға біз разымыз. Қашын кесек тағы дұрыс жылы жүзбе қарсы алады, барын түсіндіріп айтады, керек кері ертіп апарады. Облыстық мамандар шетелдік әріптестермен тығыз байланыс орнатып, біліктіліктерін арттыруда. Тек сала мамандары ғана емес, барлық дәрігерлер қауымы қатерлі ісікке шалдыққан науқастар санын азайтуға жұмыла кіріскен. Зәуре Елдартқызы, Дмитрий Пыхтин, Өскеменнен.